Тікелей байланысқа шыққан облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы қойылған барлық сұрақтарға жауап берді. Тұрғындарды алаңдатып отырған әуе теміржол қатынасының тоқтауы. Елімізде 16 наурыздан бастап төтенше жағдай жариялануына байланысты шекарадан кіруге және шығуға тыйым салынды. Бірақ Қазақстан Республикасының азаматтары бұған дейін шекарадан өтіп кеткен жағдайда елге орала алады. Сол секілді шетел азаматтары отанына қайту үшін кедергі жоқ. Және 0351 У карточкасы бар науқас адамдарға ем алу үшін шекара асуға рұқсат. Аэропорттың теміржол вокзал автобус автовокзалдардың жұмыстарын жасап жатырғанды. Енді өзіміздің жағынан бүгінгі күнде инструкция бойынша тиісті шараларды қабылданып жатыр. Ақтөбе Орынбор омбы бағыты бойынша автобус тоқтатылды, ал 23 наурыздан бастап Ақтөбе Мәскеу әуе рейсіне шектеу қойылады. Ал халықаралық жүк көліктеріне әзірге шектеу жоқ. Дегенмен жүргізушінің шетелдік төлқұжаты және көлік айдауға 1А, 1В категориялы құқығы болуы тиіс. Сонымен қатар барлық санитарлық норманы сақтауы шарт. Автовокзал экспресс дейтін Ақтөбе, Оренбург, Казань тағы басқа қалаларға рейстерді тоқтатылды. Ақтөбе, Орал, Қостанай деп сондай маршруттардың жүріп жатыр. Қойылған сұрақтар арасында жол мәселесі де қозғалмай қалмады. Қалалық және республикалық маңызы бар жолдар мамыр айынан бастап жөнделе бастайды. Ең әуелі Ақтөбе Қандағаш Байғанин жолын ретке келтірмек. Ал облыстық әкімдікке қазір маскасыз кіруге рұқсат жоқ. Гүлнара Мәлік, Жасан Жұбай, Тәулік.